Жеке оқу алған Шерхан мырзамен бүгін сұрақ жауап болады. Шерхан мырза, сіз бізден осы жеке оқыту алып, қазір үйреніп жүрсіз. Сол туралы кішкене ойыңызды айтып кетсеңіз. Қанша уақыт болды келгеніңізге және қанша уақыттың ішінде сіз бірінші заказыңызды қабылдадыңыз? Иә, менің есімім Шерхан болады. Ол маркетке келгеніме көп уақыт болған жоқ. Мына үшінші мәрте келіп жатырмын. Алла бұйырса, мынау үшінші заявкам. Бір күн, келген күннен бастап заявка қабылдадым мен. Аллаға шүкір, әйтеуір істеп жатыр, бұйырғаны болып жатыр. Мынау істеген адамға берекесін береді, құдай қаласа. Рахмет. Үйренем, істеймін деген адамға жұмыстар бар. Алла разы болсын. И мынау істеп жатқан, осы ол маркетте оқытып беріп жатқан, оқытып жатқан.